әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Жігер Ауыпбаев, әнші, актер. Әкемнің есімі Ауыпбаев Жандос Ауыпбайұлы, 1962 жылы 12 сәуірде Алматы облысы Райымбек ауданының Кеген ауылында дүниеге келген. Анамның есімі Мамырбаева Бұрылсын, ішен қызы, 1966 жылы Қырғызстан Республикасында Жетігөз Ақтөбе деген ауылда дүниеге келген. Анамның балалық шағы сол Ыстықкөл жағасында, сол Қырғыз елінде өткен, әкемдікі осы өзімнің ауылымда, Кеген ауылында өткен. Есейген шақтары, әкем осы біздің өзіміздің ауылымыздан Бішкекке оқуға барады Қырғыз елінде. Сол жақта техникумда оқиды, сол жақта оқып жүрген кезде анаммен бірге танысады. Анаммен танысып, сол жақтан анамның басына орамалсы алып, осы Қазақстан алып келеді. Әкемнің мамандығы ветврач, жандай, ветеринар, ал анам агроном болады. Менің әкем мінез өте жайдары, одан кейін бүкіл кім болмасын бәріне көмектесе береді. Менде әкем документ жағынан, документтерді реттеу жағынан өте мақты болып, аудандық жағы өзі бұрын конторда, бұрын кездерде ол бухгалтер болып істеген, одан кейін сол аудандық паспорт мәселе болды, паспорт беретін мекемеде. Сол жерде де біраз уақыт жұмыс жасады, одан кейін қырғызда, орыс жақтар, басқа жақтар мен жаңағы енді полиция бөлімшесіне түседі ғой, басқа ұлттың азаматтар, солардың арасында аудармашы болып та жұмыс жасады. Дәрілеу, ауырып қалған малдарды емдеу, одан кейін толмай жатқан мысалы сиырлар болса соларға көмектесу деген сияқты, осының бәріне жаңағы бүкіл ауылдың бәрі әкемді таниды, ары бері алып кететін. Әкем бәріне барып ақшасын алмай тегін көмектесіп жүре береді. Әлі күнге дейін солай. Үлкен өзімді әкемнің достарынан болсын естейм. Әкеңе тарт, әкеңе тартсаң жаман болмайсың, әкеңнің тәрбиесін тыңдай бер деп көп айтады маған. Одан кейін жаңағы ақсақалдардан естейм үлкен. Әкемнің тағы маған бір үйреткен нәрсесі, кішкентай күнде әкем анам жанында жүгіріп жүрем ғой, сол кезде маған айтатын, алдымызда үлкен ақсақалдар жаңа келе жатса, бар жүгір жаңағы ақсақалдардың алдына шығып амандас дейді. Амандасты да барда бата сұра дейді. Жүгіріп барамда сол кісілермен амандасамын, содан кейін бата бата беріңізші деп бата сұрайды. Осы нәрсесі маған әлі күнге дейін азық. Мысалы мен қазір енді орта жасқа келдік. Осы кездерде әлі күнге дейін мен мысалы қандай жаңа алдымыздан үлкен ақсақалдар келсе, мейлі ол елдің алдындағы, мейлі ауылдан көріп қалған ақсақалдар болады, мен мешіттен көріп қалған, барамда ол кісілерден ұялмай бата сұраймын. Өйткені бір мұсылманның мұсылманға тілеген дұғасы міндетті түрде қабыл деген нәрсе бар. Сондықтан әкемнің бір үлкен үйреткен нәрсесін бір осы. Әкем мен анам екеуі қатты ұқсайды. Әкемнің бойындағы бар нәрселер анама келеді негізі. Менің әкем 9 ағайынды. Әкем сол 9 ағайынның ішінде 6-шысы. Енді анам жақтан 6 ағайынды. Анам үйдің 4-шысы. Біз үйді 6 ағайындымыз. Енді 8 болатын еді бұрын кішкене күнде. Жаңағы екі кішкентай інімізді, кішкентай күнінде шетінеп кеткен болған. Сөйтіп қазір 6 ағайындымыз, 2 ұл, 4 қыз.
менен үлкен әпкем бар, Гүлнұр есімі. Одан кейін мен, менен кейін Алмас деген інім бар. Алмасымнан кейін айым, Назерке, Ағжан деген қарындасым бар. Үш қарындасым бар. Мен анам мен әкеме де жақын болып өстім. Бірақ енді анам мен әкем мен кішкене күнімнен әжемнің қолына берді. Әжем қолында өстім. Осы екі арада жүгіріп жүргенмін. Сондықтан да менде әжемнің де мінезі бар, ата-анамның да мінезі бар, бәрі бар. Қазір ойлай, енді бұрын кездерде, расын айтайын, сол кішкене күнінде мен бір бұзықтық істеп қойсам, әкем қатал болатын, анам жақтайтын. Ал кейбір кездерде анам қатал болып, әкем жақтайтын. Сол тепе-теңдік ұстайтын. Бұның барлығы енді қарап тұрсам, оның өзі бір отбасының тепе-теңдігін ұстау шығар. Екеуі де қатал, жұмсақ болатын. Енді көп қой енді. Жаңа жонге салып, сәл кетіп бара жатсам, қыңыр кетіп бара жатсам, қисық кетіп бара жатсам, әй деп бетіп-бетіп сәл. Біздің үйде оны төрде бір қамшынып тұратын. Сол қамшы енді орнынан қозғалмайды, бірақ соған әкем бетіп бір көзін тастаған кезде біз кәдімгідей жым болып өз-өзімізден жаңағы түзеп тұра қалатынбыз. Әлі күнге дейін жаңағы бір қолатып беріп келе жатқан тәрім тәрбиелері бар. Оны өзім жаңағы туғып та ұстау болғаным бар, өзім жаңағы жүрегіме тұмарып тағып алған да сөздер бар. Енді анам баяғыдан, бұрыннан намаз оқиды. Анам бұрыннан бес уақыт намазда болатын. Енді ол кезде мен бала болдым. Сол кезден бастап анам балам намаз оқы. Намаз сені үлкен бір жетістіктерге алып барады. Алланың алдында да, халықтың алдында да абыройыңды асқақтатады деп. Сөйтіп айтып жүретін. Енді маған үлкен бір бірден бір айтқан, көрсеткен жолы үлкен тәрбиесінің бірі осы намаз үйрету. Анам мен әкем де осы нәрсені көп айтатын. Ал тағы бір айтатын, енді көп қой, бірақ маған өзіме мен жаңағы енді адам болғаннан кейін күнделікті тұрмыс тіршілік жаңағы бірде сәтті, бәрі сәтті бола бермейді жаңағы жұмысың бәрі. Кейде бір қиналасың, кейде алдыңнан үлкен-үлкен бір кедергілер кездеседі. Сондай кездерде амал жоқ, сәл кішкене сағын сынып, артқа қарай шегініп барып, қайтадан алға басып деген сияқты. Сөйтіп, сонда қиыншылық кездер туатын. Осы кездерде мен анам мен әкемнің ешқашан сағынсын басын, сақсыну деген ол сенің болашақ арманың, армандаған арманыңды, арманыңа келе жатқан жолыңнан өзің артқа қайту деген сияқты бір, сондай бір ақылдарын айтатын. Маған әр күнге дейін осы сөздері қалайтсам болады. Кәдім жадымда ұстап қалған. Әлі күнге дейін ол сөздерді айтады маған, сағынсын басын балам деп. Қаншама алдымнан жаңағы кедергілер кездесті, одан кейін қиыншылықтар болды, оның барлығына жаңағы төтеп беретіндей маған күш жігер беретін осы ата-анам. Одан кейін атымның өзін сол жігер деп қойған, әр нәрседе жігерлі бол дегендей. Адамның аты қойған есімі өзінде дұға ғой. Сол қандай да бір қиыншылық келмесін, соған төтеп бере алатындай маған мінез, маған сондай тәрбие берген ата-анама үлкен алғысын білдіремін. Ал енді ренжітіп алған кездерде кешірім сұраймын, бірақ бір сыйлық жасап барып, кейде бір кешірім сұрауға өзім іштей бір ыңғайсызданып, қатты ұялатын кездер болды. Сондай кездерде үлкен сыйлықтар жасап, сөйтіп барып, ата-анам жаңағы жүзіне қарап, көңіліне қарап, жаңа жадырап тұратын болса, болды деп, сол кезде іштей көңілім жайтауады. Әлі күнге дейін солай. Барынша сол ата-анамыздың көңіл күйін тауып, сол кісілерге әйтеуір жақсылық жасап, барымызды күйбең тіршіліктен бөлек әйтеуір тапқан нәрсеміздің барлығын, барын болмаса да енді жаңағы жиыстырып біраз сол ата-анамызға көңілдер не қалайды, соны барынша орындауға тырысып жатырмыз. Енді осы өзімнің бір арманым едім мен, анам мен әкемді
Меккеге жаңағы кіші қажылық Умра сапарына, одан кейін үлкен қажылыққа алып барсам деген бір ниетім болған. Осыдан бір жыл алдын анам мен әкем екеуінің негізінде жаңағы қажылыққа сол жіберуім керек еді, бірақ әкем бірінші анам барып келсін, одан кейін мен барып кейіне мен барам деді. Сөйтіп негізі әкем екеуін бірге жіберуім керекпін, бірақ әкем барым келесі де барам дегеннен кейін мен анамды алып өзім бірге барып қайттым. Ол кіші қажылық едім, бірақ сол кездегі анамның жаңағы қуанышы, анамның жүзіндегі жаңағы бір бақытты бір сәттерінің бірі, сондай бір бақытты сәттерін кәдімгі көрінді. Сөйтіп шүкіршілік айттым да біраз Аллаға. Одан келгеннен кейін біраз уақыт өтіп, осы биылғы жыл енді мен әкем мен анам бірге жүруім керекпін ғой, енді сөз беріп қойдым. Сөйтіп әкем мен анам екеуін бірге жіберемін деп жүргенде мен осындай жақын араларда мен жаңағы әжемнің қолында өстім. Әжем қазір 93 жаста. Сөйтіп әжем сәл кішкене сырқаттанып, енді бұрындары ауылға барған кезде кәдімгі жадырап, өзінің барын тығып қойған, сандыққа тығып қойғанның барлығын маған сақтап қойып, жаңағы бәрін сөйтіп күтіп алатын мен. Осы жылдары кейіндері осы бір 2-3 жылдықта барған кезде кәріліктің бәрі бір күші жеңіп қояды екен. Әжемнің жүзінде бөлек бір әжімдер жаңадан түскен, жанары сөніп бара жатыр. Сөйтіп барған сайын жаңағы мені маған қарап тұрып, сен кім баласың деп танымай сөйтіп күтіп алатын болды кейін кезде. Әрине оның өзі маған кәдімгідей бір іштей ауыр болатын. Жаңа әжемнің үйінен барып шығып кетіп бара жатқан кезде, осы қалаға кетіп бара жатқанда бір біздің жаңағы таудың іші, ауылдан шыққаннан кейін тау басталады, сол таудың ішінен өткенше көзімен жас тоқтамай кетіп бара жататын арасында. Өйткені енді кейін біз осылай қартаямыз, осы кісінің жасына келсек деп енді әжем бұрын қаншама бала, енді жаңағы балаларын өсіріп тәрбиелеп қаншама жас көріп болайын жатқан деді, бір ғасырға жуық уақытты көрді ғой. Енді мен өзім әжемнің қолында өскеннен кейін соның барлығын, маған жасаған нәрселері, маған берген әжемнің де тәрбиелері, оның барлығын көз алдынан өткізіп, енді қайтып келген кезде әжем бола ма болмай ма, осы нәрсенің барлығын жаңағы ойлап Алматыға жеткенше сөйтіп жүрегім ауырып келеді. Содан кейін әжемді де осы Меккеге, қасиетті Қағбаға, жаңағы пайғамбарымыздың жатқан жеріне, сол жаққа бір жіберсем қалай болады екен деп сөйтіп армандап жүрдім онда. Одан кейін анама қоңырау шалғанымда анама айтамын, ана сіз барып хабарласып айтып көріңізші жолығып, барғысы келе ме екен, қалай екен деп. Сөйтіп анам жаңағы әжеме барып сұрайды, сөйтсе Мекке ма, Меккеге барамын ғой, барамын деп кәдімгідей қуанып кетеді екен. Сөйтіп әкеме барып айттым, әке мен енді биыл енді сізбен анам екеуіңіз жіберетін болған, бірақ сіз рұқсатыңыз беріңіз, мен сіздің анаңызды жіберейін деп. Сөйтіп өзім әкем бірден кезіп, ол кісі қуанып кетті. Сөйтіп алдым да жаңағы әжемнің жаңағы бүкіл жолын, есігін барлығын жасап, зағырап басып бәрінің барын жасап, сөйтіп анам да өзі рұқсат басында сұраған еді, егер де әжеңді жіберетін болсаң әжеңе мені жіберші, мен де сауап алғым келеді. Сөйтіп болды болды деп екеуінің несін, визасын дайындығын дайындап, сөйтіп жаңағы жібердім екеуіне. Көкейімде жүрген бір арманымның, алға қойған мақсатымның бірі едім. Анамды да әжемді де енді бұйырса, енді осы әкемді анам екеуін бірге жіберіп алсам, ата анаға құрмет деген ол Құранда, Құранда да айтылған, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қанша рет айтып кеткен, бірінші құрмет анаңа, екінші құрмет анаңа, үшінші құрмет анаңа, одан кейін барып әкеңе деп. Анама құрмет көрсетпей болашақтағы арманыма жете аламын деу ол талбаса нәрсе. Ең біріншіден ата анаға құрмет, одан кейін барып қалған дүниелерің бәрі реттеледі.
Анаңа, әкеңе құрмет көрсететін болсаң, сенің алдыңнан қандай бір қиыншылық болсын, келіп тұрса да жаратқаның саған бір тұсыңнан келген бір күші, көмегі келіп тұрады, оны сезіп атын адам ана сезетті. Ата-анаға құрмет көрсету, ол біздің екі өміріміз үшін де үлкен сауап нәрсе.